оқытушылар ішшенлігі бәйеленді. Яңа оңышылар алу үшін яңа тәләплерге бұсынырға керек. Оның үшін яңа тәләплер үзі артындан финанс поддержкалары да керек деп айтабыз енді. Түбән Кама мәғариф қызметкерлерінің август конференциясы ұзды. Ул бәқітлі юлдыз астында туған. Юғалған балықшыны құтқарғанлар. Өрнек ғайләләр шәһәр күрке. Біз ғұмыр бойымызбізді әдейәнілерді сөйлер өміріндік. Балаларымызды біздің әдейәніге барашымызды, жылы барашымызды, мүлесіпті бізді көріп үстіде. Шәһәр мәрі Айдар Метшев әм оның тұрмыш іптәші шәһәрі біздің өрнек ғайләләрін қунаққа дәшті. НТР каналында яңалықлар программасы студияда Рүстәм Асадуллин. Хәйірлі кеш. Республика бойынша білім беру сифаты рейтингінде Түбән Кама 5-ші орынны билли. Түбән Камада мәғариф қызметкерлерінің август конференциясы ұзды. Онда мұғалімдер ұзған оқу жылына нәтижелер жасап, алға таба өсіш перспективларын белгіледілер. Бұл хақта толығырақ алдағы материалда. Узған елға нәтиже ясап, яңа оқу елына планнар. Түбән Кама мәғариф идарасы жетекшісі Айдар Фәреддинов өз шығышында мәғариф тармағына хас проблемалар һәм оңышлар турында сөйләді. Хәзер республика бойынша білім беру сифаты рейтингында Түбән Кама 5-ші орында. Узған ел 8-ші болған. Ә аттестатсыз қалған оқушылар үлеші бойынша ақсыйбыз. 10 яш өсмір мәктәпні тәмамлай алмаған. Шулай ақ балиғ болмаған балалар тарафынан хұқық бұзу ұшырақлары юнәліші бойынша да ішлесі ішлер бар. Отсутствует правонарушение в 17 учреждениях. Түбән Кама білім беру учреждениеларының 17-сінде балалар арасында хұқық бұзу ұшырақлары бүтінлей жоқ. 14-сінде хұқық бұзу ұшырақлары артуы күзетіледі, Түбән Кама мәғариф идарасы жетекшісі. Шәріз мәктәплерінде гражданлық һәм патриотик тәрбие юнәліші бойынша нәтижелі іш алып барыла. Бұл өлкәдә республика рейтингінде Түбән Кама 1-ші орында. Тағы бір оңай көрініш, Түбән Кама оқушылары үшін хүнәри ориентация бойынша муниципаль программа ішлей. Түбән Кама хүнәрләре илі курсын ғамәлге ашыру қысаларында 11-ші сынып оқушылары күлиетлер һәм техникумлар базасында түрлі хүнәрләр білен танышала. С октября месяца этого года, этого учебного года. Ағымдағы елінің октябрінен муниципаль программа тұрмышқа ашыра башлайбыз. Бізге сынағат предприятиялар білет ілімді орнаштырға керек. Икі оқтанда қызықсыны болырға тиежді Түбән Кама муниципаль районы башлығы Айдар Метшин. Мұғалімдерінің август конференциясында Татарстан Республикасы мәғариф һәм фән министр орынбасары Тимірхан Алишев та қатнашты. Кадрлар мәселесін хәл ету бойынша оның өз кеңесшілері бар. В соответствии с кадровой потребностью муниципального района будет формироваться. Келешекте шығарыш оқушылары мәктәпке еленіп қайтсын үшін олар білен тығыз үлімтәді әшілерге керек. Білгішлеріні мақсатшан контракт бойынша әзірлерге дей Тимірхан Алишев. Инфраструктур проектларға келгенде, бұл Түбән Кама шәһәрі һәм районының 5 мәктәбіне капиталь ремонт ясала. Икісі шәһәрде, үшісі районда. Конференцияда алдыңғы мәғариф қызметкерлерінде бөлекледілер. Оларға Татарстан президенті есімінен мақтау хатлары тапшырылды. Санаулы күннәр қала. Бұл Түбән Кама шәһәрі һәм районынан 27 мыңнан артық оқушы мәктәпке барашақ. Шуларының 3 мыңнан артығы бірінші тапқыр мәктәп бусағасын атлап кірешек. Гүлия Нигматуллина, Евгений Лазаев, НТР яңалықлары. 69-шы елғы Альберт Закировны әзлейлер. Ират 15-ші август күнні Красный Ключ станциясынан өз күймесіне отырып кете. Шуннан берілі әлімтәге шыққаны юқ. Үстінде қоранғы зәңгер түстегі спорт кейімі бола. Бойы 169 сантиметр орташа гәуделі. Белгілі бір мәғлімет білушілерге
02, яйсе 8919-629-51-95 телефон номерына шолтырату сұрала. Түбянкамы районына балық тұтарға келген балықшының құтқарғандар. Суда оның күймесі әйленіп қопланған, хәм ул янашасыннан юзіп барушы бөренеге тұтынып иссен қолған. Шулай етіп, жил оны ұтыраушық ярына кетіріп жеткірген. Ул шында ердем күтіп ятқан. Хәзір оның тұрмышына құрқыныш янамай. Олдан тауыш бері бола. Исегізге түшірем, 13 сентябр бірдем тауыш бері күні. Кімдір сойлаулар күнінде кетерге планлаған болса, 2 сентябрден 8-іне қадар участок комиссиясында тауыш бере ола. Мұның үшін олдан ғариза жазарға керек. Адресі Түзішілер проспекті 12, Хакимият юрты бинасы. 9 сентябрден 12-сіне қадар тауыш беру өз сойла участогыңызда башқарыла. Иш уақыты күндізгі 4-тен кешкі 8-ге қадар. Ел күнлерінде 9-дан 16 сағатқа қадар. Шәһәр мэры Айдар Метшин һәм оның тормыш иптәше шәһәребезнең үрнәк гаиләләрен кунакка дәште. Күркәм шара шәһәребезнең Йола тантаналары йортында узды. Тулырак хәбәрчебез материалында. Ошырашуға 12 ғойлы шоқырылған еді. Аларның хар бірсінің өз тарихы, өз язмышы. Урне ғойлылар ретінде ғилмановлар да бар. Розалия ханым білен Илшат аға яз күні яқут туйларын белгілегенлер. Алар өз бала тәрбиелі бүстіргенлер. Татулықның сірі сабырлық тады хатын қыз. Біз ғойлы өзімізді әдейенілер әсімілер көріндік. Балаларымызды біздің әдейеніге барашымызды, жылы барашымызды, Қонақлар арасында Түбянкама спортшылары Олия Иқсанова һәм Антон Шмилев та бар иде. Ғойләне тизден тулулану көте, уларына Тимур есімі қойарға болғандар. Матур бәйрәмне ұйыштырған шәһәр башлығы Айдар Мершин өз ғойләсі тарихында сөйләп китте. Ноилә ханым белән аларның иленішуінә быйыл 26 йыл. Я хочу, пользуясь этим случаем и служебным положением, сказать тебе, Дарюша, большое спасибо. Я тебя очень люблю. И вот стоя здесь 26 лет назад, я это говорил. И с удовольствием рассказываю. Истелікке фотоға түшкеннен сұң бәйрем урамда дәуам итті. Шәһәребез артистлары қонақларға иң матур жырларын бөлек еттілер. Сұңынан көкке мәхәббәт һәм ғаилә бәхете символы боларак қызыл шарлар ұшырылды. Біздің тұрмышта иң түп әйберлерден саналайынды. Біз қар уақытта даған семьяда қайтабыз, қар уақытта даған яқшылыққа таба барабыз. Семья бізді алғап бара, күш бере. Біз семьябыз, семья ғайләбіз болғанға сүйінәбіз. И қар уақытта даған жылай алла берса, матур яшарға ясын. Әйтерге керек, мұндай бәйрәм шәһәребездә 2-нче тапкыр узды. Күпләр аның традициягә әверлүен телиләр. Рушния Сибатова, Яна Чупахина, Рафаэль Рәкипов, НТР яңалыклары. Татарстанда һәм чит илләрдә гомер итүче милләттәшләр тормышында нинди вакыйгалар? Игътибарыгызга Татар дөньясы рубрикасын тәкъдим итәбез. Татарстан Республикасының дәулет кеңесшісі Минтимер Шаймиев республиканың дуслық орденін алайық бұлам. Орден ғауыл республиканың қолық ора дәрежесін нығытудағы ойрым қозанышлары Татарстанның тарихи мәдәни хамрухи мирасын соқлап қалу, тұрғызу хам популярлаштыруға кірткен өліші актив іштимағы ішенлігі үшін лайық бұлам. Зәй районының урта һәм юғары бараш ауыллары халқы бұл күннәрдә Түркиядән қунақлар қабыл итә. Татарстанның халық язушысы Ояз Ғиләжев биографиясы белән тығыз бәйләнештәге әлеге ауылларның доны Түркиянең Истанбул университеты хезмәткәрләренең дә иғтибарын җәлеп иткән. Шул оңайдан ауылға Фатих Котлу, тірі ғалимы Абдулқадир Шәкеш, язушы Ыркай Зәйдулла һәм башкалар килә. Фатих Котлу белдерүенчә, Түркиядә Ояз Ғиләжевнең 90 йыллығын билгеләп үтәргә җыйналар. Шулай ошарашуда язучының «Егіз бір дұға» әсерін түрікшеге тәржіме ету идеясы яңғырай. Республикабыздың язушылар бірлігінде жерші композитор Радик Динахметовның «Кіші» есімлі китабын тәқдір ету кешесі ұза. Жиынтықта татар һәм башқұрт әдеплерінің дүниедағы орыны, рухи һәм ахлақи сифатлары хақында шығырлары тупланған. Радик Динахметов әзірләген «Кіші» жиынтығы башқұрт һәм татар халқы мәдениетін бейлеуші әсер боларақ юғары бейлене.
Бүгінгі әмінашулар, мен Рүстем Асадулин, сіздің білен келесі ұшырашуларға қадар сауылашам. Исен емен болығыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынша, иртегі 26 август күні Түбән Камада айызушан бұлтлы хава күтілі. Күндіз температура 14-17, түнлі 8-12 градус жылы болашақ. Атмосфера басымы Түркімж бағанасының 751 миллиметрін тәшкелейді. Хаваның шағыштырма шадымылығы 70%. Жел түнья күн батыштан секундына 3 метрға қадар.